Ассаламу алейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда мен Ершат Жаскелінұлы. Кеше жергілікті төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлері мен медицина мамандары қала аумағында арнай жабдықталмаған өзен жағалауларынан суға шомылушыларды сақтандыру мақсатында рейд шарасын ұйымдастырды. Рейд барысында бақылаусыз бетімен жүрген балалар мен жасөспірімдер де ішімдік ішіп малтыға алмасаң жандар да жолықты. Тақырыпты тілшіміз Жандос Хамза толықтырсын. Аптабын арқылып жаз жетсе, ыстықтаған жұрттың жағажай жағалайтына, аңызақты су аңғарында салқындап, аптықтарын басқандар ғайып емес ау, лайығы арнайы белгіленген орындарда шомылғандар еді. Әйткенмен шілденің шіліңгіріне шыдамаған көпшіліктің көрінген жерден өзен көлдерге көмпетулерінің соңы қайғылы жағдайдың күрт өсуіне әкеліп соғуда. Орал қаласы бойынша суға шомылу мезгілінен бастап 5 адам суға батып кетті. Оның төртеуі кәмелет жасқа толмағандар, ал олардың суға батуының себеп, ең басты себептері болып, үлкендердің қарауынсыз суға жіберуі, рұқсат етілмеген жерде суға түсулері. Сондықтан қала тұрғындарына және қаланың қонақтарына айтатындарымыз суға түсерде, рұқсат етілмеген жерде суға түсуге болмайды, мас күйінде суға түсуге болмайды. Үлкендердің қарауынсыз балаларын суға жіберуге болмайды. Ағымдағы жылы жалпы аймағымыз бойынша 15 адам суға ағып ажал құшса, қаламыз бойынша 5 қайғылы оқиға тіркелген. Оның төртеуі кәмелет жасына да жетпеген жасөспірімдер. Жүгенсіз жүрген жасөспірімдер мен тентек суға сылқа тойып, салғырт салақтықпен жолыққан жағалаулардан суға түсіп жүрген тұлғаларға төтеншеліктер түсіндіру үмпарақтарын таратып, көрінген жерден суға шомылмауға шақырды. Суға батудан сақтанудың бірден бір жолы алысқа ұзамау деп ұғам. Өзім өте жақсы малтай алмаймын, сондықтан суға жалғыз келуге қорқам. Жаман айтпай жақсы жоқ, қайғылы оқиға бола қалған жағдайда оларға кім келіп көмек көрсетпек, жедел жәрдем жетіп келетіндей жер алыс, суға түсіп жүргендері елшеті, сондықтан рейд барысында қалаттылар балаларға алғашқы медициналық көмек көрсетудің әдіс тәсілдерін де көрсетті. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Тұрғындар күнделікті тұтынып жүрген қала көшелеріндегі ауызсу суағарларының саны 500-ге жуық болса, олардың саны күн санап қысқаруда деп мәлімдейді батыс су арнасы мекемесінің қызметкерлері. Өйткені бүгінде жеке секторда тұратын тұрғындар күн санап заман ағымына сай орталық су беру жүйесіне қосылып отыр. Осы кезекте жыл соңында суағарлардың саны тағы да қысқарады екен. Мәселен, осыдан 3 жыл бұрын суағарлар саны 500-ге жуық болса, 2013 жылы 238-сі қалып отыр. Яғни жыл сайын 3000-ға тарта қала тұрғындары орталық су беру жүйесіне қосылуда. Аталған ауыз су бағаналары бір адамға шаққанда тәулігіне 40 литр есептелінсе, тұрғындар бір айға бар болғаны 68 теңге 60 тиын төлейді екен. Бірақ тұрғындардың біразы мүлдем төлемей суағардан ағатын тіршілік көзін тегін суаруға бағалауда. Сонымен қатар суағар маңында көлікті жуу, бау-бақшаны суару, құбырын жаппай кету сынды оқылықтардың аяғы үлкен көлемде айыппұл төлеумен аяқталатынында ескертеді мекеме қызметкерлері. Күн санап қала көшелеріндегі ауызсу суағарларының саны азаюда. Сол себепті де барша қала тұрғындары орталық су беру жүйесіне қосылғандары өздеріне жақсы. Сонымен қатар қазіргі таңда көше бойындағы ауызсу суағарлар маңында көліктерді жуу, бау бақшаны суару, суағар құбырын жаппай кету сынды тұрғындар тарапынан жауапсыздық жиі орын алуда. Осы ретте біздің мекеме 128 мың теңге көлемінде қайта есептеу тағайындайды. Сақалды құрылыс іске қосылғаны дұрыс. Орал қаласының Деркөл шағын аудандағы дене шынықтыру және сауықтыру кешені ағымдағы жылдың жаз айларында қолданысқа берілу тиіс болатын. Алайда аталмыш нысанның құрылыс жұмыстары әлі де жалғасуда. Ендігі жоспар бойынша дене шынықтыру және сауықтыру кешені тек күз айларында қала тұрғындарының қолданысына берілмек. Бұл туралы қалалық құрылыс бөлімі басшысы мәлімдеуде. Көптен күткен бұл кешеннің құрылысы не себепті аяқталмағандығын арна тілшісі толықтырып айтып берсін. Баршамызға белгілі, Деркөл шағын аудандағы кешеннің құрылысы осыдан 3 жыл бұрын 2010 жылы басталған болатын. Алайда қаржы тапшылығынан жоспарланған жұмыс әлі күнге дейін тәмамдалмай отыр. Алғашында, яғни 2013 жылы бірінші және екінші кезеңдік құрылыс жұмыстарына облыс бюджетінен 55 миллион теңге қаражат бөлінген көрінеді. Жалпы алғанда дене шынықтыру сауықтыру кешеніне 360 миллион теңге қаржы қарастырылған. Қазіргі уақытта спорт зал құрылысы бұрын одан бір жыл бұрын аяқталған болатын. Қазір осы спорт залға қосымша 3 қабатты әкімшілік шаруашылық кешені құрылымы жасалып
бітіп әтір. Қазір бұл әкімшілік шаруашылық кешенің ішінде бұнда күреске арналған зал, бокске арналған зал, асқана, буфет болады. Және спортшыларға жуынуына, жаттығудан кейін жуынып шайынуына арналған жуынатын бөлмелер. Ер адамдарға, әйел адамдарға бөлік-бөлік жоспарланып қамтылған. Жоспар бойынша дене шынықтыру сауықтыру кешені әмбебап спорт залы мен жуыну орындары сондай-ақ былғары қолғап шахмат дойбы залдарымен де қамтамасыз етілмек. Мердігер компания басшысының айтуынша кешенің құрылыс жұмыстары таяп қалған. Енді қалғаны қабырға мен едендерді тегістеп маңайды абаттандыру. Бұл дене шынықтыру кешені республикалық стандарттарға толықтай сай келеді. Бұл жерде спорттың түр-түрімен айналысуға толық мүмкіндік бар. Қазіргі таңда біз бөлінген қаражаттың көп бөлігін игердік. Енді қалған жұмыстар тез арада жасалуы тиіс. Күз айларының басында барлығы бітеді деп үміттенеміз. Аталмыш кешенде 70-ке тарта адамның спортпен айналысуына мүмкіндік бар, және жаңа жұмыс орындарының ашылуына септігін тигізері сөзсіз. Кешенің қолданысқа берілуін сарыла күткен кент тұрғындары мен қалалықтар енді спорт залды тегін пайдалана алатын көрінеді. Саид Басар, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін қаламыздағы облыстық ішкі саясат басқармасының әлеуметтік тапсырыс шеңберінде «Жайық дауысы» қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен қоғамдағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жол бермеу тақырыбында дөңгелек үстел семинары ауыздырылды. Аталған отырысқа Қазақстан Республикасының мәжіліс депутаты Елен Тарасенко, Орал қаласы әкімінің орынбасары Марсат Валдиев, сондай-ақ бірқатар мемлекеттік қызметкерлер, түрлі қоғамдық бірлестіктердің өкілдері қатысты. Осымен 5-ші рет өткізіліп жатқан шарада қандай тың мәселелер талқыланғандығы жөнінде Ақбота Болатқызы ашып айтады. Елімізде 2009 жылдың 4 желтоқсанында Қазақстан Республикасының тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы туралы заңы қабылданғаннан бері отбасы құндылығын сақтауда көптеген игі істер мен бастамалар қолға алынғаны шындық. Дегенмен қоғамымызда тұрмыстық ұрып-соғудан жапа шеккен қыз-келіншектер саны азаймай отыр. Осы ретте өлкеміздің өзінде тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы түрлі бағыттағы басқосулар ұйымдастырылды. Бүгінгі отырыстың мақсаты әйелдердің заңды құқығын қорғау мен тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы бағытындағы жұмыстарды пысықтау. Бүгінгі күні өзекті болып отырған мәселелерді шешу болып табылады. Бүгінгі мына күн дөңгелек столымызға ерекше мән беріліп отыр. Себебі деген бұл деген бір кезеңнің, бір үлкен кезеңнің бір аяқталу несі негізі. Сол орайда жаңа қазір деген мына мәжіліс депутатының қатысуымен біздер өзіміздің бір қорытындылай не бір шешім шығаруымыз керек. Себебі деген заңның қазір деген қосымшалар енгізіліп жатыр, оған деген ұсыныстар беріліп жатыр. Сол бізден талап етіп отыр. Сондықтан да бізде өзіміздің әдісіміздің жұмысымыз өзгеріп отырамыз. Өлкеміздегі ішкі істер органдарында әйелдерге зорлық-зомбылық көрсету фактісі бойынша биылғы жылы 1300-ге тарта арыз шағым түскен. Негізінен қыз-келіншектер тұрмыстық ұрып-соғу зорлығына ұзақ уақытқа дейін көніп жүру жағдайы өлкеміздегі ауыл аудандарда жиі байқалып отыр. Бүгінде өңірімізде қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі жанынан ашылған бір ғана дағдарыс орталық жұмыс жасайды. Тұрмыстық ұрып-соғудан жапа шеккен қыз-келіншектерге орталық барынша қызмет көрсетіп келеді. Мәселен, осы орталық арқылы биылғы жылы 200-ге тарта әйел кеңеске жүгінсе, 82-сі психологиялық, ал 118-і заңгер көмегіне жүгініп отыр. Отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты қылмыстардың саны азайғанымен де, ал шынайы өмірде зорлық-зомбылыққа қатысты мәселелер айтарлықтай көп. Міне осындай жағдайлар орын алған кезде әрине әйел адамдарға кешенді түрде көмектер көрсетілу қажет деп ойлаймын. Осы мақсатта бізде Орал қаласында өткен жылы дағдарыс орталығы ашылды. Жалпы біздің орталықтың негізгі мақсаты тұрмыста қиын жағдайға тап болған отбасында тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған әйелдерге және олардың балаларына әлеуметтік тұрғыдан көмектер көрсету, барлық жағдайларды жасау болып табылады. Жиын соңында биылғы жылы атқарылған жұмыстар жөнінде баяндамалардың есебі тыңдалып, тағы да атқарылар ұсыныстар талқыланып бекітілді. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында театрлардың маусымдық гастролі басталды. Шілде айының 3-30 аралығында облыс көлемінде 9 халықтық театр ұжымы шығармашылық ізденістері мен өз репертуарларындағы қойылымдарын толықтыратын болады. Осы маусымдық гастрольдің аясында бүгін Сырым ауданының Жымпиты халық театры облыс жұртшылығының назарына Теменовтің Көгілдір такси мелодрамасын ұсынды. Өнер саласындағы осындай тәжірибе алмасу мақсатындағы кездесуді мәдениет, мұрағат және құжаттама басқармасы мен облыстық халық шығармашылық орталығы ұйымдастырып отыр. Спектакльдің желісі бұнда анасы қатты ауырғанда анасына дәрге ақша іздеген жас жігіт анаша сатып
қолға ұсталады. Оны ұстаған жаңа тексерген тергеуші полковник спектакльдің соңында өзінің туған әкесі болып шығады. Қазіргі өмірдегі өзекті мәселеде ойлаймын. Қойылымның мазмұны жақсы. Қадірменді көрермендер, күндізге түскен жаңалықтар легі осымен тәмәм. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.